20-ші жылдарының соңында атағы жер жарған полковник Бауыржан Момышұлыны Куба мемлекетінің жас лидері Фидель Кастроның өзі арнайы шақыртып, бірнеше күн мейман еткені белгілі. Баукең сол сапарында Кубаның әскер басшыларымен, көптеген офицерлермен, генералдармен кездесулер өткізеді. Сондай кездесудің бірінде олар Баукеңді өздерінің әскери жарғысымен таныстырады. Жарғының бір бөлімінде Бауыржан Момышұлының шегіну, сосын қайыра, шабуылдау тактикасы да енгізіліпті. Жарғымен танысқан Баукең оларға «Соғыста мен пайдаланған бұл тактика сіздерге жарамайды» депті. Шегінгенде маневр жасайтын жерлерің жоқ, алақандай ғана аралда тұрасыңдар, шегінсеңдер мұхитқа барып құлайсыңдар деген екен. Бақытжан Момышұлы бірде ашу шақырып, дауыс көтеріп, телефонмен қатты-қатты сөйлеседі. Төргі бөлмеде мұны әкесі Бауыржан Момышұлы естіп отырады. Кейінірек, жеке қалған кезде жайымен сөз қозғап баласынан, «Сен бағана бірімен айғайдап сөйлестің ғой» деп сұрайды. «Я сөйттім, үндемегенге бұлар менің төбеме шығып алыпты» дейді Бақытжан қабағын кіржитіп. Сонда Баукең, «Жоқ, оған олар кінәлі емес, ұлым. Шығуға ыңғайлы, мінгенге жайдақ, сенің төбең кінәлі» деген екен. Халық батыры, майдангер жазушы Бауыржан Момышұлы ертеректе Сарыағаш санаторийіне бара жатып, Шымкент қаласындағы бір қонақ үйде аялдапты. Мұны естіген жазушы Нәсіреддин Сералиев бір топ жас қаламгерді ертіп, батырға сәлем бермекке қонақ үйге келеді. Жүрексіне есікті тықылдатады. «Вай дейте» дейді арғы жақтан. Жазушылар имене ішке кіреді. Үстел үстінде қағаз ақтарып отырған Баукең, «Кімсіңдер?» деп сұрайды. Мына жастар сәлем беріп, «Сізді көруге келіп еді» дейді Нәсіреддин күмілжіп. Сонда Баукең, «Сәлемдерің жөн, қабылдадым, ал көретін мен сендерге запар кемеспін» деп шығарып салыпты. Ахмет Жұбанов. Баяғыда әйгілі композитор академик Ахмет Жұбанов пен ақын Хамит Ерғалиев бір үйде көрші тұрыпты. Қаламгерлермен болған әлде бір басқосудан кештеу шығып, такси ұстамақ болып, қол көтеріп көшеде тұрады. Сәлден соң зыр етіп бір қара Волга ақынның жанына тоқтай қалады. Қараса, рөлде өзінің құдайы көршісі Ахмет Жұбанов екен. Екеуі шұрқырай көрісіп, талай әңгіменің тиегін ағытып, үйлеріне қайтып келе жатады. «Аха, шыныңды айтшы, осы мен қандай ақынмын» дейді Хамит жолай. «Мықты ақынсың ғой, мықтысың сен» дейді Ахмет тура жауаптан қашқақтап. «Ал мықты екенімді дәлелдеші» дейді Хамит та қоймай. Сонда Ахмет, «Бұған ешқандай дәлелдің керегі жоқ» депті. «Бізде шопыры академик, сенен басқа қай ақын бар» деген екен. Пианино ойнап, нота жазып отырған академик композитор Ахмет Жұбановқа қызы Ғазиза, «Ана нотаны дұрыс алмадыңыз. Мынасы олай емес» деп ескерте беріпті. Сонда ахан, «Қызым-ау, мен сен сияқты академиктің баласы емеспін ғой. Жай қара шаруадан туғанмын. Сондықтан қателесуім заңды» депті. Сауытбек Абдрахманов. Көрнекті публицист әрі әдебиет зерттеушісі Сауытбек Абдрахмановтың докторлық диссертациясының ғылыми жетекшісі академик Сейіт Қасқабасов болыпты. Сейіт Асқарұлы есімі Қазақстан ғана емес, шетелдерге жақсы таныс. Ғылыми ортада абыройы асқақ, беделі биік ғалымның бірі. Академик шәкірттеріне де талабы қатаң, талғампаз, дегдар кісі. Бірде Сейіт Асқарұлының сол жақ көзіне суық тиіп, домығып, ісіп, бірер күнге мүлде жұмылып қалыпты. Дәл сол күндердің бірінде оған шәкірті Сауытбек жолығып қалса керек. «Апырмай, секе ауырып қалған екенсіз ғой» дейді
Сауытбек ұстазына шын көңілін білдіріп. Секең де басын изеп, осылай да осылай болды деп, ақталғандай ауру көзін қайта-қайта бет орамалмен баса береді. Сонда Сауытбек: "Секе, жалпы осы дұрыс болған секілді. Енді менің жазған жұмысыма оң көзбен қарайтын болдыңыз" деп күліп жіберген екен. Ақселеу Сейдімбек 50 жылдық мүшелі тойы қарсаңында былайғы дос-жарандарының таң данысына орай бойын зөп, кәдімгідей сақал мұрт қойыпты. Өзі де сұңғыла бойлы, тарамыстай тартылған ақсары жігіт қой. Ұшы әсемдікпен өрілген мұрты, сарғыштау келген шоқша сақалы кескінді келбетіне кереметтей жараса кетіпті. Бірде қаламгерлер арасында отырған кезде жазушылар одағының қатысы ақын Ұлықбек Есдәулет Алматыдағы Дзержинский көшесін өзгертіп, шапырашта Наурызбай бабамыздың атын қойдық. Қош делік. Ендеше көшенің дәл ортасында тұрған Дзержинскийдің ескерткішінде сор айтпай, мәскеуліктер ұқсап мойнына арқан іріп, түп орнымен қопарып тастау керек қой деп ағаларына ұсыныс жасапты. Сонда қашанда құрдастарымен әзілі жарасқан қалжыңбас қаламгер Қадірбек Сегізбаев Ұлықбек інісін сабырға шақырып: "Дзержинский байқұсты құлатып тіпті қажеті жоқ. Үстіндегі шендерін сыпыра салсаң болды, сақал мұрты шошайған ақселеудің ескерткіші болады да шығады" деген екен. Жазушы Ақселеу Сейдімбектің Білім және Еңбек журналында бас редактор болып қызмет істеп жүрген кез екен. Бірде қызметтес жігіттермен ақыл кеңес құрып отырып, ақаң саумал есті Сарыарқаның ғажайып табиғаты төңірегінде толғана әңгімелеп кетеді. Сөз арасында: "Баяғыда біздің ауыл іргесіндегі тұмабұлақтан құйрық жалы төгілген құландар келіп су ішіп тұрушы еді, жарықтық" деп бір қояды. Осы арада ахаңның ұзақ сонар әңгімесін бөліп, балалар жазушысы Алпысбай Шымырбаев: "Аха, баяғының данасы Асан Қайғының өзі құйрығы жоқ, жалы жоқ, құлан қайтып күн көрер, аяғы жоқ, қолы жоқ, жылан қайтып күн көрер" деп жырлаған ғой. "Сіздің ауылдың суатына құлап жүрген қандай құландар болды екен" деп сұрайды. Ахаң жауап беруден кідіріңкіреп, шақшасын тықылдатып, асықпай Насыбай атады. Насыбай атып отырып: "Сұрағың орынды, шырағым. Бірақ құланған емес, бұл заманда бәрімізде тоқал ешкідей көзелдік қой. Қайтейін енді" деп күрсіне жауап беріпті. Жарасқан Әбдіраш. Дарынды ақын Жарасқан Әбдіраш 4 күн бойы үйіне келмей, дос-жарандарына еріп, тойлап кетіпті. Жарасқанның бір күн, екі күн жоғалып кететін мінезін әйелі Нәзік те әбден үйреніп, ондайда көп іздей бермейді екен. Бұл жолға отағасының қабар ошарсыз 4 күн жоғалуы Нәзіктің де көңілін қатты алаңдатады. Осыны сезген Жарасқан 4-ші күні есік ашып үйге кірген бойда ат айналып қазығын табады, Жарасқан айналып Нәзігін табады деп өлеңдете төрге өтіп, диван үстіне ұзынынан сұлап түсіпті. Астанадағы Тәуелсіздік сарайында алама жиналыс болып, әркім өз орнына жайғасып жатады. Ығы-жығы көп халықтың ішінде қаламдас бір құрдасы жазушы Сауытбек Әбдірахмановқа жолығып қалыпты. "Өз орнымды таба алмай жүрмін" депті құрдасы қиналып. "Түсінем" депті сонда Сауытбек. "Мынандай үлкен сарайда өз орныңды тапқаннан көрі өмірден өз орныңды табу әлдеқайда оңай" деген екен.